tanto que no comuniqué, pude que por la vida, zaman no laya, sin chacas, chara de visitín. Расында университет ректоры ол баста өзі осы университетке келген кезін өзімді айтам. Ең бір сөз сол, мен осы университеттің жастарын 5 жыл оқығаннан кейін ауылға барған уақытта осы қаланың мәдениетін, қаланың өркениетін ауылға барсын. Себебі балалар оқуға түсуге келеді. Өзде ол кісі осы институтын бітірген ғой. Иә, қалаға ауылдан келген уақытта қаланың балалары бізді ауылдан келген деп былай сырып тастап, көкірегімізден итеріп тастайтын кез болды. Иә, мәдениеттілік, басқа дүниелердің бәрі сендерде төмен деген сияқты. Сондықтан соған мен намысым келеді. Осы бүгінгі күннен бастап, мен ректор болып келген күннен бастап, біздің студенттер бүкіл мәдениеттің биік шыңына шыға алатын, сол дүниені жақсы өркениетті мәдениетті бәрін ауылға апарып, біздің кім екенімізді көрсететін студенттер дайындаймын деген. Содан бергі сол сөзі бүгінгі таңға дейін әлі бір орында қалып қойған жоқ. Сол нәрсе дөңгелек сияқты айналып күннен күнге дейін. Бүгінгі таңда әрине қала мен ауыл бірдей болып кетті. Ауылдың өзі қалаға үдере көшкен уақытта қаланың бүкіл мәдениетін керегінде керексізінде алып жатыр. Бірақ осы аграрлық университеттің студенттері ең жақсы дүниелерді ауылға алып барады деген ойдамын. Бұл жер маған бөтен жер емес. Кезінде мен өзім де осы жерде қызмет істегенмін. Қазір Асфендияров атындағы университетте кафедра меңгерушісі болып істеймін. Сол кезде біз Олжас Сүлейменовтің осы кафедра, қазақ тілі кафедрасында бөлек болатын, жыл сайын мереке өткізіліп тұрады. Мен ойлаймын, біздің осы аграрлық университеттің балалары бақытты. Ең болмаса жылына бір рет Олжас Сүлейменовті көреді. Ертең ауылға барған уақытта біз Олжас Сүлейменовтің қолын алғанбыз, ол кісіден автограф алғанбыз, ол кісінің дауысын естігенбіз деген нәрселерді айтатын олар бақытты балалар. Ал біздің Асфендияров атындағы университетте де әртүрлі кездесу болады. Мына Нұрдәулет ағамыз бізге кездесуге келеді, келген есіңізде бар шығар, иә? Басқа да, иә. Күнде барғанымыз бір жақсы. Иә, ақын жазушылардың бәрімен кездесу болады. Ол жерде ұйымдастыратын Асылдың сынығы, Алтынның сынығы, Ғабиден Мұстафинның қызы Жанар Ғабиденовна Мұстафина деген ректордың кеңесшісі бар. Сол кісі ұйымдастырады осындай жақсы әдемі кездесулерді. Ол мына Олжас Сүлейменов, ол кісінің замандасы, досы. Ол кісі ылғи айтады, сначала Олжас мой дейді, потом сіздердікі халықтікі деп солай сөйлейді. Ал енді біз жылда ол кісіні көреміз деп айта алмаймыз. 2-3 жыл сайын бір рет Олжас Сүлейменовпен кездесу өткіземіз. Одан басқа тыс уақытта мынау КазГУ-де студенттер сарайында, не болмаса орталық кітапханада болған уақытта ол кісі айтады, жинаңдар студенттеріңді, кеттік, Олжас Сүлейменовпен кездесеміз. Міндетті түрде халаттарыңды ұмытпаңдар деген. Балаларыңдар айтады, ой, біз басқа университетке барамыз, не үшін халат киеміз? Жоқ, киесіңдер, бір шетке шоғырланып отырасыңдар. Пусть Олжас увидит нас, кто мы такие. Менің кегенімді білсін дейді. Өзі кокетка ғой, анау қыз сияқты Олжасты көргенде сықылықтап күліп қалжыңдасып мәз-мәйрам болып жатады өзі екеулері. Содан кейін мен айтамын, енді сол кісінің жанында жүрген бізде барып қолын алып сөйлесіп барғымыз келеді. Сол кезде мен айтамын, сіздің бүкіл шығармаларыңызды оқыдым. Расында да шығармалардың бәрін оқыдым. Кішкене шегінісіз болса, 70-ші жылдардың аяғында мынау әлгі Азия кітабы шыққан уақытта осы ала алмай, жете алмай елдерден жаңа кезекке тұрып жүріп оқыған адамдардың біреуімін оқыдым, бірақ түк те түсінген жоқ. Жаңағы дижомарта айтқандай, мен қазақ мектебін бітіріп барып қазақша филфакты бітіргеннен кейін бе екен оқып шықтым, елдің бәрі оқығанын мен қалмаймын деп түк те түсінген жоқпын. Тіпті құдай мені кешірсін, қызық та болған жоқпын маған. Бірақ біраз уақыт өткен ойладым, елдің бәрі керемет деп жатыр. Мен соншалықты толғасмын ба, неге түсінбейді екен оны. Басқа жағынан тағы да қарайыншы, тағы да оқыдым. 2 рет 3 рет оқып әлі де түсіне алмай жатқан. Ол неден түсінбейді? Оның тереңдігінде, сөздерінің ана
өткөрдүң жүзі кестенің бізі өрнегін сендей сала алмас. Жаңа тарихи оқиға, ана жақтың бәріне кірген уақытта, менің жаңа шарадай басым шақшадай болып, жаңа түгел тигер баламай қалсам деп. Соны айтамын, сіздің шығармаларыңызды оқыған, соның ішінде саған қайсы ұнады деп сұрайды. Соны мен айтам, есіңізде бар ма, сіз депутаттыққа өтер кезде бір өлең жазып едіңіз. Черный и белый деген естеріңізде бар шығар. Черный к черному, белый к белому деген бар. Өлеңі рейдер жазған бір өлең бар болатын, мысалы оқыңызда. Сол өлеңіз маған ұнайды деген. Қарқылдап күлер. Сонша шығарманың ішінен, именно соны сен таңдап алдың ба деп. Яғни Олжас кім деген уақытта расында да Олжас сандырлы универсал адам. Оның әлі ашылмай жатқан дүние. Беретін дүниесі. Берген дүниесі өте көп. Қазақтың маңдайына біткен, жұлдыздарының қазақтың маңдайына біткен бір бағдар Олжас Сүлейменов есептейміз. Сондықтан да бүгінде көреміз бар екебедік оғысына. Дені сау болсын деп айтайық. Әлі де біздің арамызда жүре берсін. Біздің мақтанышымыз бар. Бұндай мақтаныш қылатын адамдарымыз көп бола берсін. Әрқайсыларыңыз жеке-жеке тұлғасыздар. Әрқайсыларыңыздың қоғамда, елде, әрбір қазақ халқының жадында аттарыңыз, есімдеріңіз бар адамдар. Сондықтан азаматтар аман болсын дегім келеді. Бұған қосымша айтайын дегенім, мынау осы мені ұйымдастырғанның о бастан бәсіле болып бекітіліп берген осы қазақ тілі кафедрасына Олжас Сүлейменов біздің барымызға берген адам. Себебі осы жыл сайын өтілетін іс шара қазақ тілі кафедрасына беріледі. Соны абыроймен орындап студенттер мінекей кереметтей дайындап үш тілде бірдей, бүгінгі саясатымыздың өзі сол үш тіл, сол үш тілде бірдей дайындап жүрген, ұйымдастырып жүрген серік игілікұлына және осы кісі басқарып отырған қазақ және орыс тілі кафедрасының оқытушылары, менің замандастарым, менің бір кездегі әріптестерім, жақындарым осы жерде отыр, барлықтарды соларға рахмет айтқым келеді. Балалардың жүрегінен жол тауып, сол балалардың жүрегіне Олжастың шығармасын құя білу арқылы құр жаттап ал деген сыдыртып айтып шығар еді, олай айтып жатқан жоқ. Балалардың бәрінің жүрегінде жаңағы Олжастың көзіндегі от бар, соны түсініп тұр. Бүгінгі жаттаған жас кездегі жаттаған дүниенің бәрі өмір бақи есте қалады. Мынау жаттауларын болашақта бұлар балаларына айтады. Өздерімен бірге істеген неше түрлі қызметтес, бүкіл өмірлеріңіз алдыларыңызда. Сол өмірде осының пайдасы тиіп деп ойлаймын. Жаңбыз ғана Олжаспен ғана емес, басқа да атақты адамдармен ылғи да кездесулер өткізіп жатады. Сондықтан қазақ және орыс тілі кафедрасына үлкен жетістіктер тілеймін, творчестволық табыс тілеймін. Және сіздермен де кездесіп осындай бір үлкен жиында бірге пікір алысып отырғаным үшін өзімді бақытты деп есептеймін және сіздерден көп рахмет.